Мәнерлеп Сырғанаудан республикалық чемпионат басталды. Жасөспірімдер арасындағы сайысқа еліміздің 9 өңірінен 150 спортшы қатысуда. Мұз айдынында өрнек салған спорт саңлақтарының Шымкенттегі байрақты бәсекесі 4 күнге ұласады. Мегаполис мақтанышына айналған мұз сарайында Нұрсултан, Алматы, Шымкент қаласымен Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Қызылорда, Шығыс Қазақстан облысынан жалпы 150 қатысушы келді. Ал Мегаполис мәртебесін нөмірі 8-ші қысқы спорт мектебінің 23 шәкірті қорғайды. Қазақстан Республикасының спорт мектептер және клубтар арасындағы чемпионаты. Жасөспірімдер және спорт шебер үміткерлер арасында. Біздің мектептің 23 спортшысы қазір осы жарысқа қатысады. Көбісі мектеп оқушылары бізде. Әр өңірден бір-бір команда ғой. Біз Шымкенттен бір командамыз. 23 спортшымыз осы чемпионатта қатысып жатыр. Чемпионат 4 күнге созылады. Жарыс барысы қысқа және жеке бағдарлама бойынша жүргізіледі. Сайыста жұптық бәсеке жоқ. Спортшылар жекелей сында өнер көрсететін болады. Алып күш пен нәзік қимылды тең ұстаған чемпионаттың тартысты өтуіне ұйымдастырушылар атсалысуда. 19 мен 25-нің аралығында Қазақстан чемпионаты өткелі тұр. Мәнерлеп Сырғанаудан, өздеріңіз білесіздер, бұл Шымкент қаласындағы бұл мынау мәнерлеп Сырғанаудың және хоккей қысқы спорт түрлерінің бойынша қарқынды дамып келе жатқандардың бірі, елдердің қалалардың біреуі. Бүгінгі таңда мынау солтүстік облыстарға, солтүстік қалаларға Шымкент қаласының өзі, мынау ыстық регион дейді ғой, ыстық регионның өзінде де біз конкуренция создавать етіп Европа елдеріне де қазіргінде көріңіздер, біздің Мельников деген шәкіртіміз Шымкенттің мынау қазіргі Европа елдерінде мәнерлеп Сырғанаудан үлкен ойынға, жарыстарға бара жатқаны бар. Халықаралық стандарттарға сай келетін мұз айдыны 2500 көрерменді қабылдауға қауқарлы. Нәзікте күрделі спорт түріне балаларды 4 жастан бастап қабылдайды. Музыка сазымен үндесіп, әсем қимыл өрнегін жасайтын спорт елімізде алғаш 1957 жылдан бастау алған. Бүгінгі чемпионат пандемия кезеңіне сай келгендіктен қолдаушылар аз. Дегенмен мұның өзі ел намысын қорғаушы сайыпқырағандарға үлкен демеу. Мәнерлеп Сырғанаудан Қазақстан чемпионатының жүлдегерлері медальмен, арнайы сыйлықтармен марапатталатын болады. Арайлым Апсағат, Тула Тергешбай, Айға қоғамдық телеарнасы.